екі рет отбасын құрған Айқын Төлепберген тағы үйленбекші ме? Бір 350-400 адам болады той. Дайындық үстіндеміз. Студияда сіз күтпеген 7 жыл бұрынғы ұзату жайлы қандай жаңа деректер айтылды? Айта алмаймын. Білмеймін, бір-екі айдай ма сондай уақыт болды. Қайтадан мама келіп жүр, Айқын кетпейді. Қазір жақсы көремін дейді деп, аулақ жүр деп, мен түсін сөйтіп айттық, аулақ жүр, керек емес ол, семьясы бар адам болса деп. Айқынның анасы келіні Жұлдыз туралы ойын өзгертті ме? Әселден басқа келін жоқ, басқа келін қабылдамайын дедім. Жаңа маусым, сәрсенбі күні, КТК-да.